Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Нұрабек. Видеода біз ChatGPT мені басқарады дейтін видео түсіретін боламыз. Ендеше видеоны бастайық. ChatGPT-ға кіріп сұраған болатынмын: «Чат, бүгінге мақсат балансты 15 миллион қылу, водолаз жұмыс жасайын ба или жай жүрейін ба?» деген кезде, ол маған «водолаз жұмысын жаса» деді. Содан кейін 15 миллион, қане, бастайық деп айтты. Короче, 15 миллионға жету үшін водолаз жұмысын жаса деді. Ал ендеше біз кеттік. Мен ревок жасап, больницадан тірілдім. Қазір ChatGPT-дан сұрайын: больницадан ревок жасап шығайын ба или жай жүре берейін ба деп сұрайтын боламын. Мынау қуып кетті. Короче, басынан сұрап көрейік. Ревок жасау запрет болмаса, қолдан деп жатыр. Походу, қазір запрет емес деп жазып жіберейін. Запрет емес деп жазып жібереміз. Сұрап көрейік. Ол маған жаса деді ғой. Короче, таңда иә или жоқ деп жазып жіберейікші. Короче, все, жазып жібердім. Ревок жаса деді. Все, онда қазір ревок жасайтын боламыз. Вот, ревок жасаған болатын. Қазір тез тез скутер алайық. Короче, водолазға барған кезде сразу сала салайын. Вот, водолаз жұмысына келіп, уже жасап бастадым. Так, короче, любойын ала беретін боламыз. Алып жатырық. ChatGPT-ден сұрайық: қымбатын тереміз ба или арзанын ба деп. Так, больница айтпақшы, мен теріп болдым ғой да. Онда айтайын: больницаға ревок жасайын ба или жолмен барайын ба деп айттық. Ал енді күтейік ChatGPT-дің жауабын. Ол маған ревок жаса деді. Жарайды, ревок жасайтын боламыз. Ал ендеше жасадық. Короче, вот, ревок жасадық, больницадан шықтық. Енді емделеміз и дальше сатуға барамыз. Сатуға келдік. Короче, енді тез тез сату керек жаңағы заттарымызды. Вот, келдім, сататын боламыз. Короче, 15 миллионға дейін где-то 5-6 рейс жасау керек. Бірінші рейс пен соңғы рейсті көрсетейін да, қалғандарын за кадром немесе ұзақ, жылдам қылып жасап жіберейік. Екі икске ма, төрт икске ма қойып жіберемін. Короче, өйткені сендерге ұзақ болып кетеді, өйткені ол өте ұзақ уақыт, әр сағат сайын кіріп тұру дегендей. Вот, достар, мен жылдам басып бара жатырмын, өйткені мен уже жаңа водолаз істеп тастаған болатынмын, саттым. Короче, сендерге ыңғайлы болу үшін тез тез жылдам кадрмен өтіп кететін болады. Короче, мен осылай көрсете берейін жасағандарымды. Вот, короче, осылай. Короче, рейстар тез тез жасап, сатып, тез тез жасап, сатып жатырмын. Негізі бұл өмір, шын өмірде где-то 50-60 минутымды алып жатыр, бірақ сіздерге жылдам кадрмен көрсете салатын боламын, өйткені 50-60 минут видео салу қиын болады. Все, сатып тастадым. Мен қайтадан вокзалға шықтық, вокзалдан водолазға бардық и водолаздан түсіп, заттарды алып жатырық. Жүзіп келіп, бүкіл заттарды аламыз да, қайтадан больницаға ревок жасаймыз. Вот, сундук түсті. Сундукты, короче, келесі видеоның басында ашатын боламын дәл осы сундукты. Все, почти екі зат алсам болды. Все, алдым и ревок жасаймыз. Емделіп, тез тез шығамыз да, мына жақтан Дукатиді шығарып, мініп алып, сатуға баратын боламыз. Сатуға келіп, бүкіл саттық и вокзалдан қайтадан ревок жасап, Дугатиді қайтадан шығарып, дәл осылай қайталаймыз ғой. Короче, енді где-то екі рейс қалды или бір рейс па. Все, осылай жердегі заттарды теріп аламыз. Бұл жолы тек 100 заттарды теремін деп шештім, чтобы екі рейсқа созылып жүрмес үшін. Осылай, короче, кетіп жатырық. Вот, сундукты аламыз, пекторальды аламыз и дальше кете береміз ғой. Короче, мына жақтан тиараны аламыз. Вот, осы жақтан тағы бір тиараны ұстап аламыз, сосын бір анықты ала саламыз и новыйдан ауыстырып аламыз. Аквалангтардың орнын пекторальды аламыз. Все, вокзалдан рывок жасап, тез тез емделеміз да шығамыз. Бұл жақтан жаңағы Дугатиді шығарамыз. Так, Дугатиді шығарамыз и оған тоже, соған отырамыз да, дальше последний рейс, походу, бұл. Соны сатамыз да, и осымен видео аяқталады ғой. Короче, барамыз, короче, Фам Онлайнды көріп жіберейік по пути. Жаңағы бала екеуміз ақ отырмыз. Жандәулет деген баланы қостым өткені. Басып келеміз, короче, дальше күтейік. Кетіп бара жатырмын. Айтпақшы, видео осы кетіп бара жатқанымызды пайдаланып, сендерге өзім промокодымды айтып жіберейін. Промокодым #G. Оны, короче, екінші левелдан бастап жаза аласыңдар, нормально так бонустар береді ғой. Ал видео жалғастыра берейік. Вот, достар, мен келіп қалдым перс жаққа. Осы персқа кіріп, қазір последний рейстағы заттарды сататын боламын. Вот, келе жатырық. ChatGPT-дан соң, қазір соңында ChatGPT-дан тағы сұрайтын боламын, жалғастырайын ба видеоны, әлде тоқтатайын ба деп. Вот, келеміз и последний рейс болып сатып тастаймыз ғой. Роликпен барамыз да и сатамыз. Все, бір, екі, үш, бәрін сатып тастаймыз и баланс 15 лямға жетеді ғой да. Все, 15-те 1 болды. Енді ChatGPT-ға кіреміз. ChatGPT, 15 миллион таптым, видеоны аяқтасам бола ма десем, ол аяқта деді. Және келесі видео, егер де видео ұнаса, маған лайк басып, коммент жазуды сұра деді. Осы коммент жазып кетіңіздер. Және келесі видеода қандай мақсат қойса, қояды десеңіздер, 20 немесе 25 лям болады. Егер осы видеода 100 просмотр жинаса, сол видео шығады ғой.